Жеке тұлғалардың төленбеген салықтары үшін өсімпұлдары есептен шығарылады. Атап айтқанда азаматтарға ағымдағы жылы 1 сәуірдегі жағдай бойынша есептелген мүлік, жер және көлік құралдарына салынатын салықтар бойынша айыппұл төлеудің қажеті жоқ. Ол үшін салық төлеушілер қарыз болған салықтың негізгі сомасын өтеуі тиіс. Пандемия кезінде халыққа мемлекеттік қолдау көрсету жөніндегі шаралар кешенін іске асыру бүгінгі таңдағы өзекті мәселелердің бірі. Азаматтардың жағдайын жақсартуға бағытталған шаралардың ішінде мемлекет қазынасына міндетті төлемдерді төлеу бойынша берешегі бар жеке тұлғалар үшін өсімпұлдарды есептеп шығару бойынша салықтық рақымшылық жүргізу көзделуде. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейін мұндай акция ел аумағында өткізілген. Сол уақытта семейліктердің 60%-дан астамы осы мүмкіндікті пайдаланып, барлық салық қарыздарын айыппұлсыз төлеген болатын. В стране данная акция проводится уже. Елімізде аталмыш акция осымен екінші рет өткізіліп отыр. Бұған дейін 2019 жылы салықтық рақымшылық жасалды. Алайда барлық азаматтар бұл мүмкіндікті пайдалана алмады. 2019 жылы тұрғындардың 60%-ы салық рақымшылығын пайдаланған болатын. Ал қалғандарына биыл мүмкіндік берілуде. Акцияның басты шарты – берешектің негізгі сомасын толық төлеу. Ол үшін мемлекеттік кірістер басқармасына келудің қажеті жоқ. Салықтың өзін төлесе жеткілікті. Өсімпұл автоматты түрде есептен шығарылады. Приказы министра финансов были утверждены правила списания. Қаржы министрінің бұйрығымен өсімпұлды есептен шығару қағидалары бекітілді. Осы ережеге сәйкес азаматтарға 2020 жылдың 1 сәуіріне есептелген мүлік салығы, жер салығы және көлік салығы бойынша өсімпұлдар есептен шығарылады. Сондай-ақ 2020 жылғы 1 қаңтарға дейінгі салық міндеттемелері бойынша өсімпұлдар. Ол үшін ешқайда барудың қажеті жоқ. Қарыз сомасын төлесе болғаны, өсімпұл есептен шығарылады. Алайда 2019 жылы мүлік және жер салығы бойынша қарызы бар семейліктердің оларды ағымдағы жылдың 1 қазанына дейін толық төлеуі керек. Исключение составляет это у нас налог на имущество. 2019 жылғы мүлік, жер және көлік құралдарына салынатын салық бұған жатпайды. Яғни бұл салықтарды тұрғындардың ағымдағы жылдың 1 қазанына дейін төлеуі қажет. Азаматтардың есептелген салық сомалары туралы жұмыс телефондары мен ұялы телефондар арқылы білулеріне болады. Бұл телефондар біздің Instagram, Facebook-тегі парақшаларымызда жарияланған. Сондай-ақ мобильді банктердің қосымшаларынан берешек сомасын білуге болады. Салықтық рақымшылық жасау мерзімі 2020 жылдың 31 желтоқсанына дейін жалғасады. Осыған байланысты мемлекеттік кірістер органдарының барлық аумақтық бөлімшелерінде өсімпұлды есептен шығару жөндегі комиссиялар құрылған. Жеке тұлғалар міндетті салық аударымдарын төлегеннен кейін өсімпұл автоматты түрде есептен шығарылады. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей, телеарнасы.